Қайырлы күн достар, бүгін мен сіздерге аресті не үшін шешеміз және оны қалай тексереміз, сол туралы құнды ақпарат бермекшімін. Ол үшін менің каналыма жазылып, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Ол үшін телефоннан да болады, ноутбуктен де тексересіз, Google реестр должниковты тексересіз. Осы жерде физлицо деген жерге иініңізді жазасыз, аресте тұрған адамның. Найтиді бассаңыз, ары қарай арест не үшін қойылғаны шығады. Міне осы жерде мына кісінікі сотқа өтіп кеткен екен. Бұл тек сот арқылы ғана шешіледі. Ал нотариальная палата деп тұрса осы жерде, онда ол сотсыз ақ шешілетін болады. Және ход производства деген жерде на исполнение деп тұру керек. Возврат без исполнения деп тұрса, ол дело жабылған болады. Енді сіздерге атқару парағын алуды көрсетем. Ол үшін ЭЦП ключіңіз керек. Атқару парағын алу үшін аресте тұрған адамның атынан осы сайтқа, айсойып деген сайтқа тіркелесіздер. Әуелі регистрация жасап, егер бұрын тіркелген болса, войти деп кіріп кете бересіздер. Через ЭЦП кіресіз. Атқару парағы дегеніміз, міндетті түрде арестке қойылған адамға атқару парағы жіберіледі, немесе осы сайтқа салынады. Бұл кісі бұрын тіркелгендіктен через ЭЦП ғана кіріп кеттік. Осындай бет ашылады. Осы жерде исполнительное производство дегенге барасыз. Жерде поиск десеңіз, төмен жақта аресттер шығады. Мына жерде на исполнение деп тұрады, және окончено бұрынғы аресттері де тұрады. На исполнение деп тұрғанда керек арестіңізді ашасыз. Жаңа сотқа өткен аресті. Осы жерде төмен қарай өткізсеңіз, осы кісінің нелері, документтері шығып тұрады. Исполнительный лист деп осы жерде шығып тұр. Исполнительный надпись, егер арест сотқа өтпеген болса, исполнительный надпись деп тұрады, или аты жөнімен тұрады. Осыны скачать етіп аласыз. Және осы атқару парағына, қазақша атқару парағы, орысша исполнительный надпись, соған қарсылық жазасыз нотариуске. Сөйтіп арестті шешіп аласыз.